Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың 10 басым бағытының бірі жастарды жан-жақты қолдау. Осы бағытты жүзеге асыру мақсатында Талдықорғанда бизнес және жастар 4К форматында фестиваль өтті. Шара креативті ойлай білетін, коммуникациялық қабілеті зор критикалық талғамы бар, коллаборация, яғни бірлесе жұмыс істейтін жастарды даярлауға бағытталған. Басқосуда белгілі бір жетістікке жеткен кәсіпкерлер жастармен өз тәжірибесімен бөлісіп, жобаларын дұрыс жоспарлауға үйретті. Жалпы Жетісу өңірінде жастар саны 500 мыңға жуық болса, олардың 26% орта және шағын бизнесте. Жастар жылында олардың қатары еселене түспек дейді ұйымдастырушылар. Жас кәсіпкерлерге біз осындай форматтар арқылы олардың белсенділігін арттыру, олардың білмей жүрген көкейін жүрген сұрақтарына жауап қайтару, олармен жаңа форматта пікір алмасу, өйткені қазіргі таңда жаңадан кәсіпкерлікті ашып жатқан жастарымыз бар. Осындай шаралар арқылы жастардың белсенділігі ойнады. Және де болашақта осы жылы жастардың осы кәсіпкерлікке тарту мақсатында үлкен бір серпіліс болады деген ойдамыз.